Астана экономикалық форумы қазіргі әлем алдында тұрған проблемаларды жемісті талқылауға арналған тиімді пікірталас алаңы. Израильдің бұрынғы премьер-министрі Эхуд Барактың пікірі осындай. Министрлер кабинетінің экс-басшысы Қазақстанда өткен Еуразиялық медиа форум сияқты ірі халықаралық шараларға бірнеше рет қатысқан. Және Астана экономикалық форумының басталуын үлкен қызығушылықпен күтіп жүр. Эхуд Барак қазіргі әлемді алаңдатқан кең ауқымды мәселелер жиын барысында басты назарда болатынына сенімді. Экс-премьер форумнан тағы не күтетінін біздің телеарна тілшілеріне айтып берді. Біз шығыстан батысқа дейінгі ірі аймақтар арасында тауар айналымын анағұрлым тиімдетуді әңгіме қылмақпыз. Жаңа жібек жол идеясы талқыланбақ. Бұл бүгінде әлем үшін жүздеген жылдар бұрынғы жібек жолына қарағанда көп пайда келетін экономикалық дәліз болғалы тұр. Ал солтүстік пен оңтүстіктің өзара сәрекетіне келер болсақ, әңгіме энергия саласы бойынша өрбиді. Бұл тұрғыда Қазақстан осы жолдар тоғысында орналасқан өте қолайлы жер. Екінші жағынан бұл мұхитқа шығатын төте жолы жоқ ел. Бұл тың идеялар мен инвестициялар қажет ететін қызықты міндет жүктейді. Мені ойымша Қазақстан осы жаңа жібек жолында ең маңызды байланыстырушы елге айналуына барлық алғышарттар бар. Қазақстан табиғи ресурстарға аса бай, географиялық орналасуы қолайлы және батыл шешім шығара алатын тұрақты басшылығы бар мемлекет.